Пандемияға байланысты әлемде азаматтар мен мемлекеттік органдардың ақпараттық деректеріне хакерлік шабуылдар көбейді. Карантинге байланысты жұрт жаппай қашықтан жұмыс істеуге көшіп, интернет қолданушылардың саны күрт артқан. Бұл ғаламторды жетік білетін арам-пиғылды адамдарға қолайлы жағдай туғызды. Ұрылардың құрығына отандастарымыз іліккен. Олардан қалай қорғануға болады? Алдағы бейнематериалда. Биыл Алтайда мемлекеттік органдардың ақпараттық базаларына 15 миллионнан астам шабуыл жасалды. Бірақ ешбірінде хакерлердің арам пиғылы іске асқан жоқ. Елдің ақпарат кеңістігіндегі қалқанды бұзалмаған. Десе де жеке адамдардың деректері жұртқа жарияланып жатқан жағдайлар кездеседі. Оған қолданушының білместігі мен салғырттығы себеп. Осы жартыжылдықта біздің қызметте 146 ақпараттық инцидент тіркелді. Бұл яғни тек қана жеке деректердің жария болуына қатысты. Бұл ақпараттық инциденттер несімен кәдімгі пайдаланушыларға қандай зиян келтіруі мүмкін? Алаяқтар бұл деректерді өздеріне алып, әлеуметтік инженерияның методтарымен адамдарға хабарласуы мүмкін. Мысалға, банк қызметкерлері болып өздерін таныстырып, СМС-кодты алу, немесе банк карточкасының толықтай ақпаратын алу, тағыда басқа жеке ақпараттарына қол жеткізуі мүмкін. Жеке деректерді құпия сақтаудың жалғыз жолы кибергигиенаны сақтау, яғни кез келген сілтемені ашып, мәліметтерді оңды-солды енгізуге болмайды. Сондай-ақ күдік тудыратын қоңырауға да ағынан жарылып бар ақпаратты айтпаңыз. Қарапайым бұл қағиданы сақтау әсіресе мемлекеттік қызметте істейтіндер үшін маңызды. Мәселен, Серік Асылбек индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің маманы қазір қашықтан жұмыс істеп жүр. Ақпаратты қауіпсіздікті сақтау үшін қызметтік компьютерін үйге алып кеткен. Себебі арнайы бағдарлама бар. Сол арқылы ақпаратты қауіпсіздігін сақтап, қызметкердің немен айналысып отырғанын бақылауға болады. Я и мои коллеги сначала скептически отнеслись. Әу баста әртестерім, жаңа жүйе бізді үнемі бақылауда ұстайды деп қарсылық білдірген. Бірақ қазір үйрендік. Бұл ақпаратты қауіпсіздік үшін және қашықтан жұмыс істеу кезінде кімнің қандай жұмыс жасап жатқанын білуге көмектесті. Қызметкер де артық шаруамен емес, өзінің тікелей жұмысымен айналысады. Мемлекеттік органдарға арнайы бағдарлама былтыр наурыз айынан бастап орнатылған. Ал тамыз айында оның мүмкіндіктері кеңейтіліп, қашықтан жұмыс істейтін маманның ақпаратты қауіпсіздігін қамтуға бейімделді. Бұл система барлық факторларды, адамдардың қандай іс-әрекетті жасалғанын, қандай программаны қолданғанын, қандай флешканы, мысалы, қандай почталарын, басқа сыртқы, мысалы, программаны қолданған бәрін тіркейді. Оны бәріміз оның көзі жеттік осы жұмыс барысында. Мысалы, DLP системаны оны тек қана осы жыл емес, 20-шы жылы, осы бір жарым жыл болды қолдануымызға. Әрқашанда оны тек қана қолдану тоқталмаймыз, әрі қарай оны дамыту біздің жұмысымыз жалғастыруда. Биыл Алтайда азаматтардың жеке деректерінің таралып кетуі туралы үш жағдайды атап өтуге болады. Мәліметтер Facebook, SMS, Activate.ru, Glassbog әлеуметтік желілерінде жарияланған. Соңғысында 30 мың қазақстандықтың тегі мен аты, телефон нөмірі сынды мәліметтер жазылған. Сондықтан мамандар әлеуметтік желіге дербес деректі енгізгенде мұқият болуға, өзіңіз туралы ақпаратты өзгеге бермеуге шақырады. Талғатбек Абдықожа, Наурызбай Құрманғазы, Жандос Битабаров, хабар 24.